Ama kumoslar ekin. Şükür kol tiyme jadır oydu. Mağam kasın. Asa kürmetli kazak ile bugün o jasıralağa men kezekte tikili efirimizde bastayık varıksa dediğinizdir. Bugün gangimemizin takırabı alda 25. 42'te olatın meeting jaylı Allah'a öz oyunuzda aysanız. Assalamu aleyküm, kadirli zamandaşlar. 25'ine bulatın meeting olduğunda özleriniz bilesizler. Bugün gütanda abden psiu jetken özekti meseleler gerne olayın deyip dur. Ben sol rağız bitpe uşun jazıp aldım. Birinciden, her Kazakstanlıkta 100 000 tengeden bilikten, hükümetten. Екіншісі кредит амнистиясы 30 миллион теңгеге дейін алғандар үшін. Үшінші карантин тоқта. Төртінші саяси тұтқындарға бостандық. Бесінші Назарбаев режимі кетсін. Шал кетті. Осы бес талап. 42 айының 25-і жұма күні сағат 19:00-де. Енді мынау талаптарға қысқаша тоқталатын болсақ, жаңағы айтқанымдай, бұлар қазір сюжет тұрған өзекті мәселе әрқайсысы да. Әр қазақстандыққа 100 000 теңге. Өздеріңіз білесіздер, әншейін жағдайда да біздің биліктің халыққа беріп жатқан көмегі, қамқорлығы жасап жатқан қолғабысы шамалы. Ал енді қазіргі жағдайда, әсіресе мынау коронавирус індеті басталып, пандемия жарияланғаннан кейін елдің жағдайы тіпті мүшкіл болып кеткенін өздеріңіз білесіздер. Сол кезде билік ананы береміз, мынаны береміз деп оның өзін жартпады. Ал халықтың жағдайы қазір өте қиын, өте қиын. Бұрында өзі қайыршы халде жүрген халық, одан бетер қайыршылан әбден сіңірі созылып, күнін қалай көрерге білмей, отбасын қалай асырауға білмей жанталасып жатыр. Сондықтан әлбетте мына билік осы халықты тонап, оны осындай жағдайға жеткізген билік. Шамалап та болса Құдайға қарап, елге өзінің көмек қолын созуға міндетті. Біз айтпай-ақ жасауға тиіс еді, бірақ айтуға тура келіп отыр. Соны талап қылып қоюға мәжбүрміз. Сол себептен де әлбетте әр қазақстандыққа 100 000 теңге ол заңды талап. Және де билік тарапынан жасалуға тиіс көмек бұл. Екінші, кредит амнистиясы. 30 миллион теңгеге дейін кредит алғандарға байланысты. Әрине, бұл да сол жаңағы айтылған мәселеге орай халықтың әбден қиналған сәтінде жағдайына қарасып көмек беру шарасы бұл. Бұл да осы мынау жағдай қиындағаннан кейін биліктің өзі ақ осыны түсініп жасауға тиіс шараның бірі. Бірақ жасалмады, жасайтын түрі жоқ. Сол себептен де бұл да осы митингтің бір талабы ретінде күн тәртібіне қойылып отыр. Үшінші, карантин тоқта. Неге бұл талап қойылып отыр? Өздеріңіз білесіздер, Қытайда басталған індет кезінде
кейин бүкүл әлемге жайылды. Ал энди бир кызыгы тырнакшада. Сол тараган орнунда карантиндин Кытайда. Казир бар болганы канчама убакыттан бери 85 миң адам жуктурган экен сол калпы тур. Каза болгандардын саны 4634. Бул да өзгерисиз тур бир орунда. Ягъни Кытайдын көзүндө мына индет токтоду деген сөз. Осыдан келип бир негизди күдүктөөгө да келмейди. Шындык бой көрсөтөт. Ол башкалар айткандай сонун ичинде мына АКШ, Батыс Европа Кытайга кинә такты ой. Кытай әдейі осын таратып, әлемді осындай жағдайға душар етті деп. Шындығында да соған келеді. Өйткені 1,5 миллиардқа жуық халқы бар Кытай үшін, мынау 85 мың ковид жұқтырғандар түкте емес. Оны өздеріңіз де түсінесіздер. Ал мынау 4634 адамның қайтыс болғаны, ол да оларға шыбын құрлы емес. Ал одан бері де мысалға, қазір бүкіл әлем бойынша ең қатты зардап шегіп отырған ресми жарияланып жатқан мәліметтер бойынша ол АКШ. АКШ-та қазір 6 миллион 828 мыңнан астам адам жұқтырған бұл індетті. Салыстырып қараңыз, Қытайда 85 мың бар болғаны, ал АКШ-та 6 миллион 828 мың. Ал Қытайда 4634 адам қаза болса, АКШ-та 201348 адам. Яғни АКШ-тың қаза болғандары Қытайда жұқтырғандардан 2,5 есе көп. Демек, АКШ-тың да, басқалардың да мен енді бәрін санап отыруға уақыт жоқ әрине. Италия, тағы басқа, Ұлыбритания, олардың барлығы. Айта беріңіз. Олардың барлығы өз орнында, олар да зардап шегіп жатыр. Сондықтан олардың қазіргі қойып отқан күн тәртібіне АКШ-ты, Қытайды кінәләп айтып отқан әңгімелері ол орынды. Ол бір. Екіншіден, көптеген елдерде қазір шынменде карантин өзі тоқтады. Тек Қытай ғана емес, басқа да елдерде біразында тоқтады. Ал біздің Қазақстанда өзі түсініксіз жағдай жалғасып келе жатыр. Карантинді созат, сосын тоқтататын сияқты, сосын қайтадан созат, сонымен келе жатырмыз. Ал бұл дүниеде бәрі салыстырғанда анықталады ғой. Соған сәйкес, егер салыстырсақ, мысалға, өзіміз сияқты Беларусь пен Қазақстанды. Қазақстанда қазір 107 мың адам ковид жұқтырған. 1674 адам қайтыс болған. Ал Беларусьте 75 мыңға жуық адам ковид жұқтырған. Қайтыс болғандардың саны 767. Сонда олардағы жұқтырғандар саны Қазақстаннан едәуір төмен. Ал қайтыс болғандар саны 2 еседен астам аз. Ал енді өздеріңіз ойлап қараңыздар. Бір айдан бері қазір Беларусьте халықтың толқулары жүріп жатыр. Билікке қарсы, Лукашенкоға қарсы. Жүздеген мың адам көшеге шығып, интересіп, митингілерге қатысып жатыр, шерулерге қатысып жатыр. 200 мыңнан 500 мыңға дейін адам шықты. Бірақ олардағы көріп отырмыз, мына ковид жұқтырғандар менен
Kayıts bolgandar sanı Kazakstan'a elde kayda az. Ol kalay. Bizde onda iştene bolgan jok. Öydüp köşede örüp jürgen halk da jok. Az solay bola tura bizdin juktırgandar da kayıts bolgandar da Belarus'tan köp. Onu kalay tüsünü kerek. Bu yerde bir şekillik var erine. Eğer Belarus'ta jañaday kaptağan halk sonday jağdayda juktırgandar da kaza bolgandar da Kazakstan'a az bolsa demek mesele ol tek kana halktın köp çıkkandığında emes. Olay bolsa bizdin mana Kazakstan bilginin mana pandemiyanı karantinde koronavirüs indetin öz müddesine paydalanıp otırganı köremiz. Саяси тұрғыда өз мүддесіне пайдаланып отыр. Халықты шығармай, ешқайда осы үйінде қамап ұстап отыру үшін ғана, шын мәнінде. Өйткені ол белгілі. Ол билік қазір халықтың сол көшеге шығып, осындай талаптар қойып, осындай үні шыққаннан қорқып, зәресі кетіп отыр. Сол үшін де осы карантинді пайдаланып отыр. Саяси тұрғыда қайталап айтамын. Мәселен, тағы бір мысал. Өздеріңіз білесіздер өткенде біздің азаматтар субботаж өткізе бастады. Сенбі күндері сенбітаж десек те болады. Сөйтуі мұң екен билік бірден сенбі жексенбі күндерін тыйымдармен толтырып қойды. Көліктерді тыйып тастады. Әртүрлі сауда тағы басқа орындарды тыйды жапқызып жұмыс істеткізбей айда берсе көп енді әйтеуір неше түрлі тыйымдар сондай орнатты. Ал бірақ апта бойы жұмыс күндері барлығы жұмыс істеп жатыр, көлігі жүріп жатыр, әлгі мекемелер, кәсіпорындар тағы басқасы жұмыс істеп жатыр. Сонда бұл біздегі Қазақстандағы ковид бір өзі расписаниемен жүретін болды ғой. Апта бойы жұмыс күндері шықпай дегенде тек сенбі мен жексенбіде шығады екен. Ал енді билікпен келісіп алып жүретіңізші. Иә, билікпен келісіп алып. Сондықтан бұл енді адамның күлкісін келтіретін бір жағынан, бір екінші жағынан жылағын келетін жағдай. Масқара ғой. Халықты ақымаққа санап осындай тірлік жасап отырған мына билік. Демек, карантинді таптаза саяси тұрғыда өздерінің мүддесіне пайдаланып отыр. Сондықтан да біз айтамыз, карантин тоқта деп. Жетеді енді, жетеді. Біраз ойнадыңдар, халықты мазақ қылдыңдар. Соның пайдасын көрдіңдер біраз. Жетеді демек. Осымен тоқтау керек. Шамалап та болса, Құдайға қараңдар. Мен сендерде ар ұят бар деп енді онша үміттенбеймін, бірақ енді Құдай бар екенін араларыңда мойындайтындар бар шығар. Сол себептен де тоқтатыңдар мынау масқараны. Деген талап бұл. Енді Мамай митингі жасады ғой. Иә. Оның ішінде. Енді оған ешқандай кедергі болған жоқ. Бетпердесін тағып елдер қатысты енді 25-інде сондай болар шығар деген үміттеміз енді. Жоқ, әрине солай болуға тиіс қой енді. Ол қалай басқаша болуға керек. Әлде Мамай бір ерекше жаратылған бір сондай құбылыс па екен? Барлығы оған рұқсат етіледі. Қайраңдап жүрет, қайда барам десе де өзі білет, не өткізем десе де, не жүргізем десе де, еркі өзінің. Ол сонда немене, бұл бір Мамай жұрттан ерек айрықша бір құқықтарға ие болатындай кім еді ол? Біздің олардан неміз кем, бұндай Мамайшылдардан? Сол митинг болған жерге биотуалетін қойып-қойыпты, жедел жәрдемін қойып-қойыпты, бәрі не жасалған тегі? Көлік жүретін жерді қоршап қойған алаңсыз митингді жасай бер. Шіркін ай десеңші. Биліктің өзі қандай қамқор жасап жатыр. Мына халыққа жасамаған осы қарапайым өздерінің құқықтарын үшін күресіп жүрген азаматтарға жасамаған қамқорын, керісінше олардың барлығын басы қосылса болды, қуалап, ұстап, қамап, соттап, әбден білген істеп жатыр. Сол кезде Мамай әлгіндей рахат тірлікпен айналса. Сол себептен бұл жағда енді бұл билікке әрине енді кішкентай да болса ұяттарың бар болса
Осына ұрттың бәрі көзі көріп отыр. Сол септен 25-і күні шығатын халық оларда мынау Мамай мен оны қолдайтын сөйтіп митинге шығып жүргендермен бірдей дәрежеде Қазақстанның азаматтары барлығы. Барлығы да жұмыр басты пенделер, аналар қандай болса, бұлар да сондай. Демек бәріне бірдей болу керек. 25-і күні халықтың еркін шығып айтатын талаптарын айтуға ешқандай кедергі болуға тиіс емес. Сондықтан билік осыны ескеріп, сондай Құдайға қараған тірлік жасауға міндетті деп есептеймін. Соған енді үміттенеміз әрине. Көреміз, бірақ қалай болатынын. Төртінші талап саяси тұтқындарға бостандық. Бұл бұрыннан айтылып келе жатқан және айтыла беретін, қашан ол орындалғанша айтыла беретін, қойыла беретін талап. Өйткені саяси тұтқындар олардың ешқайсысы да қылмыскерлер емес. Қай қайсысы да. Сондықтан да саяси тұтқын аталады олар. Олардың ешқайсысы адам өлтірген жоқ. Адам тонаған жоқ, ұрлаған жоқ, жырлаған жоқ. Керісінше біз білеміз, биліктің өзінің ішінде қаншама сондай қылмыскерлер шын мәнінде отырған. Халықты тонап жатырған, ұрлап жатырған, неше түрлі қылмыстарды жасап, сол халықтың өзіне зорлық зомбылық көрсетіп отқан. Демек, саяси тұтқындарға ол ешқандай қатысты емес ондай кінәлер. Олардың барлығы да тек қана осы кергеткен билікке қарсы шығып, соны сынап, өзінің сыни пікірлерін білдірген азаматтар. Ешқандай кінәсі жоқ, нақақ сотталған. Сол себептен де олар сотталмауға тиіс еді, бірақ амал жоқ енді сотталғаннан кейін талап қоюға тура келеді. Бостандық беріңдер деп. Биліктің қолында тұрған шаруа бұл. Егер жоғарыдан ең алдыменен сол көкелері кітапханашыдан нұсқау берілсе болды. Ол әйтпесе жаңағы өзінің президент қылып қойған қол баласы Тоқаевқа сондай нұсқау берсе болды. Ол бер жағына қарай тиісті органдарға нұсқау берсе болды. Бостандыққа шыға келеді. Ешқандай проблема жоқ біздің азаматтарға ол тұрғыда. Қалай нұсқауменен сотталды, солай нұсқауменен босатсын. Сол себептен әрине Арон Атабек болсын, Құрманғазы өтеген болсын, Макс Боқаев болсын, Алмат Жұмағұлов болсын, Кенжебек Әбішев болсын, Әсет Әбішев болсын, қай-қайсысы да барлығы да ол елдің азаматтары, барлығы да елім, жерім, халқым деп күреске шыққан азаматтар. Егер ақиқатына келер болсақ, бұлардың барлығы да тек халық тарапынан ғана емес, биліктің де алақанында жүруге тиіс азаматтар. Өйткені өз елі үшін, мемлекет үшін, жер үшін күрескен адамдар әр кезде де қай қоғамда да ол сыйлы, олар өте құнды адами тұрғыда, өте биік тұлғалы азаматтар. Сол себептен олар түрмеде отырғаны, ол мына біздің Қазақстанға, біздің елімізге маңдайына кәдімгі шыжғырып басылған масқара таңба сияқты нәрсе. Демек, сол таңбаны сүртіп, одан құтылу үшін ол азаматтардың барлығын да бостандыққа шығару керек. Және оның бер жағында тағы да мынау өздерің жақсы білесіздер, осы биліктің қолынан айуандықпен өлтірілген еліміздің батыр қаһарман азаматы Дулат Ағаділдің соңында қалған отбасы балашағасы үшін еліміз, халқымыз асар жасап тұрғызған үйге барған азаматтарды қазір қудалап жазалап жатыр. Қазір мысалға осы бүгінгі таңда Қайрат Қылышев, Асхат Жексебаев, сосын Абай, Абай. Фамилиясын ұмытып қалып отырмын, кешірерсіздер. Соларды екі айға жауып, оларға қылмыстық тұрғыда жауапкершілік жүктеп, соттамақ болып әрекеттеніп жатыр бұл билік. Бұл енді Құдайдан безген имансыз тірлік.
Bunday jağdayda mına ärge özleri bu yerde bunu tek qana bu tirliklerdin barlığı da biliktin Dulat ağa dedi özü öltürgendiginin dalili dep qabıldauğa boladı. Eger ol bilik bunu biz öltürgen joqpız dese onda mınanday tirlikler jasamas edi. Al demek sol Dulat ağa dedin ölgenden keyin de öş alğanday tirlikler jasap atır. Masqara tirliklerdi. Qudaydan bezgen imansız tirlikler jasap atır. Ol azamattardın kanday kinesi var. Kerzinşe ol degen imani tirlik koy Kudayga karagan. Kaza bolgan özümüzdün Kristes erptesimizdün otbasına kamkor bol. Oğan asar men üy salıp berip soğan katsu. Ol Kudayı tirlik. Allah Tağala bunday tirlikte her kezde de öz pärmeni menen kuptaytın tirlik bol. Ama boğan karşıkkan tirlik demek Kudaydan bezgen, imandan bezgen biylik degen söz. Mine osu meselede eger o dünyede Allah'ın aldına baratındarına sensengder mına biylikte oturgandarga aytam. Toktatıңдар mınandай hayvani her türlü şaralarda halkka karşı, halk azamattarına karşı. Ol azamattarda da sotka jetkizbey bosatıңдар. Eşkınday sot boluğa teyis emes. Olar oturuğa teyis emes. 2 ay bolsın, 10 gün bolsın, kanşa gün bolsa da. Eşkaysı ustalmau kerek, kamalmau kerek, sottalmau kerek. Endi 5-nji talap Nazarbayev rejimi ketsin. Şal ket degen talap. Bul talap osı jañağı osının altında aytılğan bükül әңгімеден туындайтын талап. Bizim Kazakstan'da Kazak halkın şimdi bu o zamandan beri Kudayga karagan tekti halk Kazak halkı. Sonu mine 30 yıldan beri korkılıp tonap her türlü kuğun sürgünge uşuratıp Jan Özen kandı kasireti var. Şangrak kasireti var. Tağı da başka köp degen osınday Biyliktin tikeli kinesinin, kılmıs menin jasalgan kasirettir. Sosun endi azamattar jekelegen. Osı biyliktin kolunan kaza bolgan. Ayta berse olar da köp. Olar da endi mına halkımızdın jaksı biletindere Zamanbek Nurkadilov, Altınbek Sersenbayev, Batırhan Derimbet, kim Кешегі Дулат. Ол енді айтылды ғой. Енді Дулат Екостан осы оған дейін де сол қапелімде есіме шығып қалып отыр ғой енді бірден айтылмай қалды. Аманбике Серік аға Ақтөбеде. Иә, Аманбике Хайрулла. Серік Ақтөбелік. Олардың барлығы да сосын онан әрдегілер менен соларды айтайын деп қазір қапелімде ұмытып қалып отырмын ғой. Өзі кейде сондай болады. Нұри Мұфтах, Асхат Шәріпжанов, Сәкен Тұржанов, тағы басқа, тағы басқа. Айттым ба, айта берсе, енді ол біразға созылатын тізім. Осы біз білетін аға. Біз білетін. Біз білмейтін қанша болып жатқан, бір Алла біледі. Әрине, енді ол тек қана елге белгілі азаматтар бар. Елдің алдында жүрген, осы елдің назарында жүрген азаматтар бар. А одан басқа жасырын осы биліктің қолынан кетіп қалған түрмелерде мысалға Рахат Әлиев. Иә. Өзінің мына отбасынан Назарбаевтың Рахат Әлиев. А мына жақында Айсултанды да бір Құдай біледі. Иә, бұл да міне қалғасып отыр. Өздерінің отбасында да қан төгіліп отыр. Міне соның барлығы әрине ол көп нәрсеге мегзейді. Бұл әрине халықты аямаған олар кімді аяйды? Өзінің туғандарын да аямайды. Егер мысалға сол қажет деп есептесе өлтіре салады. Міне соның барлығы көрсетіп отыр. Мына Назарбаев режимі 30 жыл бойы елімізді билеп төстеп білген істеген халқымызды осы мынау тығырыққа тіреген қайшылыққа ұрындырған халықтың байлығын тарантаражға салып Құдай берген несібесін о жаққа бұ жаққа шашқан әбден тіптен шектен шығып кеткен осындай қылмысты тірліктері тарапынан режимнің
кетуін, Назарбаев режимінің кетуін әрине біз талап етуге құқықтымыз. Бұл біздің адами және заңды құқығымыз. Мына неде мысалға қазіргі әлемде беталды бетке ұстайтын демократиялық елдер АҚШ, Европа олардың тіпті конституцияларында жазылған. Егер елді басқарып отырған билік халыққа қарсы әрекеттер жасайтын болса, қылмыстар жасайтын болса, онда халық оларды көтеріліс шығарып кетіруге құқықты деген бар, онда жазылған заң кәдімгі сондай. Тасқа қашап салып қойған, мысалғана Стокгольмде сондай бар екен. Сол сияқты бұл өзі халықтың толық құқығы, бірақ біздің халқымыз біз қазір көтеріліске шығамыз деп атқан жоқ. Ол ондай ой жоқ. Қазіргі осы күресті басқарып отырған қадыты да, оның серкесі Мұхтар Әбіләзов та ешқайсысы біз зорлықпенен, күшпенен құлатамыз деп отқан жоқ ештеңені. Бейбіт жолмен біз осындай мақсатқа жетуге ұмтыламыз деп отыр. Ол бізге үлгі елдер де бар ол жағынан. Украина, Грузия, Молдова, әйтпесе Армения, болмаса тағы басқа сондай. Енді Қырғызстанды айтуға болады көршіміз. Сол себептен біз әрине алдымызға ешқандай көтеріліске шығу мәселесін қойып отырған жоқпыз. Біз бейбіт жолменен талап етеміз кетуін. Ақыр аяғы мынау тәубеге келер Назарбаев пен оның айналасы. Шамалап та болса ұяты ары оянар. Мүмкін бұлардың талабын, халықтың талабына құлақ асар деп сондай тірлікті жасап жатырмыз. Ал енді өздеріңіз білесіздер, халық деген ол Алланың бір аты. Халықты сыйламаған ол Алланы сыйламайтындар. Ол иманнан безді деген сөз. Сол тұрғыда да енді мына жағдайды жаманшылыққа апармай, әртүрлі қақтығысқа апармай, оның өзін өздері жасайды, білеміз ғой биліктің. Соған апармай, айтқан сөзге талапқа құлақ асып, халықтың талабына құлақ асып, осы Назарбаев режимінің кетуін талап етеміз. Бұл 25-ine қойылатын 5 талап жөнінде айтылған қысқаша әңгіме осы. Ал аға, енді мынау 25-ine қойған талапты талдап бердіңіз. Бүгінше осы жетер. Көріскенше күн жақсы болсын. Қазақ елі. Баршамызға Алла жар болсын, амашылық берсін. Біздің мақсатымызға қан төгіссіз, ешқандай қақтықсыз, соқтықсыз бейбіт жолмен жетуге бұйырсын. Айтқаныңыз келсін.